Бүгін Нұрсултан Назарбаев сыртқы істер министрі Қайрат Абдрахмановты қабылдады. Министр мемлекет басшысына Қазақстанның халықаралық ұйымдардағы қызметі туралы мәлімдеді. Сонымен қоса, Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының 72-ші сессиясына қатысуының нәтижесі жөнінде Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінде төрағалық етуіміздің негізгі басымдықтары туралы айтты. Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралары кеңесіне мүше елдердің барлығы Қазақстан президентінің Сириядағы қақтығысты реттеуге бағытталған бітімгерлік бастамасына оң баға беріп отырғаны айтылды. Бұдан бөлек Қайрат Абдрахманов Ислам ынтымақтастығы ұйымы елдерінің сыртқы істер министрлері биылғы қыркүйекте Астанада өткен осы ұйымның ғылым және технологиялар жөніндегі саммитінің нәтижесін жоғары бағалайтынын жеткізді. Ислам ынтымақтастығы ұйымының шеңберінде біз тұрақты дамуға және ғылыми және технология дамытуға арналған қор бар, оны Ислам банкімен бірге біз қазір ұйымдастыру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Сонымен қатар өзіңіздің қолыңыздан 5 Ислам әлемінен келген ғалымдар премия алды. Ол бастаманы да бәрі жоғары қолдады. Сонымен қатар осы бас ассамблея шеңберінде біздің Азиядағы іс-қимыл және өзара сенім СВМ-да инициативаңыз, бастамаңыз, оның 25 жылдығын атап өттік. 26 мүше елдің өкілдері жоғары деңгейде, министрлер деңгейінде қатысты. Өте жоғары баға берді. Өйткені қолдап отыр ма солар? Оны қолдағанда дәл осы 5 қазанда 1992 жылы сіз сол бастаманы жариялағансыз. Енді трибунадан айтқанмын. Енді дәл қазір ол СВМ-даның секретариаты бар, осы Астанада орналасқан 26 мүше ел, 9 бақылаушы елдер бар. Бәрі осы, мысалы, Сириядағы бейбітшілікке бағытталған өзіңіздің саясатыңызды СВМ-даның төңірегінде мүше елдер жоғары баға беріп отыр. Қауіпсіздік кеңесінде біздің төрағалық етуіміз қашан, қаңтарда болатын болды ма? Қаңтар айында Қазақстан тұңғыш рет қауіпсіздік кеңесінде төрағалық жасайды. Оған қазір жұмыс қарқынды өтіп жатыр.